мен оқуға ол кезде 8 жаста болатын, бірінші классқа бардым. Қазір сынап дейді, бірінші сынапқа. Ол мектеп аудан орталығында, Саумалгүл деген қазір солтүстік Қазақстанда бір аудан бар. Сол жерде оқуды бастадым. Қазақтың бастауыш мектебі. Үш классы болды. Оны ақ мектеп деп айтушы едік. Сол жерде мен үш классты қазақша бітірдім. Үш классы бітіргеннен кейін 37-ші жылы сол қазақ мектебі жабылды. Содан кейін не істеуім керек? Басқа жаққа баруға семьям сол жерде тұрады. Сондықтан бардым мен орыс кластарына бардым. Оған бару үшін орыс тілін білмейміз. Онда көп аралас білмеген, тіл үйренбеген, бірақ та оқу керек қой. Сондықтан мен бардым қайтадан, үшінші класқа қайтадан түстім. Қайталап орыс кластарына. Сөйтіп манағы мен орта мектепті оқуым арқа жалғастыра берді. Орта мектепті мен орысша бітірдім. Кейбір жағдайда өзімнің бір кемшілік санайтыным. Қазақ мектебінде оқымағанымды соны кемшілік санаймын. Неге десең, жеке болғаннан кейін кейбір мәдени тілдің жағдайларын, әдебиет жағдайларын білмей қаласың. Сондықтан қазір біз көп айтып отырмыз ғой, ана тіліңді оқы, ана тілін біл, ана тілді үйрен деп. Бұл талап өте дұрыс қойылған талап. Ал енді қызық жағдай былай. Мен жақсы оқыдым. Үздік оқыдым. Сондықтан маған оқу жеңілдірек болды. Мектептер болған уақытта мен комсомол секретарының бейім басқардым. Сол сияқты мектепте сөз көтерген жоқпын. Тәртібім дұрыс болды. Жастарды тәрбиеледім. Қайта мен 10-шы класта, екі 10-шы класы болды. Екеудегі оны оқитын барлық жастар орыстар, жалғыз қазақ баласынан кейін мен ғана болдым.